қалада жылу беру маусымының басталғанына бір айдан асты. Алайда Макаренко көшесіндегі 4 қабатты жатақхана тұрғындары әлі жылусыз отыр. Бұл үйдің Трансэнерго акционерлік қоғамына берешегі де жоқ. Айткүл Ибраева үйде жүрсе де сырт киімін шешпейді. Жылыту құрылғысымен газ пеші де күні-түні қосулы. Электр пешін қолдануға мәжбүр тұрғындар бар ақшамыз тоққа кетіп жатыр деп налыйды. Енді тіпті қаяққа барарымызды білмейміз. Акиматтан адам шақырып едік, одан да ешқандай нәтиже болмай тұр. Жылда осындай жағдай, қосылатын уақытта осындай жағдай болады, ажырататын уақытта тоже осындай жағдай болады. Ақша сұрайды тек, осы жетте уже салқын болады дейді, енді не істейтінімізді білмейміз. Пеш қосып, бәленбай теңге электроэнергияға төлеп отырмыз. Осы айға маған 5500 теңге келіп тұр мысалыға былай қарағанда. Бұл жатақханада 40 отбасы өмір сүріп жатыр. Барлығының бала шағасымен үлкен кәрісі бар. Ғимараттың бірінші қабатында стоматология орналасқан. Ол автономды құрылғымен жылытылады. Сондықтан мәселенің кәсіпкерлерге түкте қатысы жоқ. Ауыратын балам бар 13-те, осы ноябрьде 13-ке толады. Ол бала жаңағы қатты тоңса, температура жетсе судорога ұстайды. Қызым ауырмасын деп мен кәдімгі тумаларымды жағалап жүрдім. Осында тұратын Рысқұловада тұратын сіңілім бар. Үйі жылы, сол үйде болдық. Енді қазір енді школда жүр, үйге келгенде тоңып, оранып жатады. Одан кейін 80-дегі әжем бар үйде, шешем бар. Ол кісі бүгін үйге қонды, қой қарағым, үйіме кетем деп, ол ана қыздың үйіне кетті. Қалалық тұрғын үй инспекциясының басшысы жылу жүйесін жөндеу жұмыстарын дер кезінде қолға алмаған тұрғындарды кінәлайды. Жатақхана пәтер иелері кооперативіне өтпейінше немесе кондоминиум құрылмайынша мәселені шешу қиын. Демеушілік көмегімен материалдарын алып беріп жатыр. Біздің тарапымыздан ол жұмысын істеп береміз. Ол соңғы рет халықтарға айтты, алдына келді. Кеше біздің өзім менің жеке немде болды, қабылдауымда болды, айтып халықтарға түсіндірдік бұл жағдай бойынша. Енді мына халықтар түсіну керек, мына жетелудегі инженерлік жүйелердің барлығы айтамыз ғой, жауапты дәрежелі собственность халықтардың. Сондықтан өздері істеу керек, ешкімнен ешқайдан көмек күтпеу керек. Мына басқа үйлер бар ғой көптеген қалада, 1600 үй бар, 1600 үйдің бәрі осындай емес, ішінде бір 3-4 үй бар, мына халықтары ештеңе істегісі келмейді. Айтайық, сондай үйлер бар, соның біреуі мына Макаренко үш. Жатақхана ертеңнен бастап жылытылады. Қазір үйдің жертөлесінде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Құбыр ауыстыруға жатақхананың бірінші қабатында орналасқан медициналық мекеме ақша бөліпті. Бұл жолы іс демеушілердің көмегімен атқарылса, келесі жылы жатақхана тағдыры тұрғындардың өз қолында дейді қалалық тұрғын үй инспекциясының басшысы. Ол үшін осы бастан қамданған жөн. Әйтпесе жаз шыға бәрін ұмытып, қыс түссе қайтадан біреуге алақан жаятын жауапсыз тұрғындардан бәрі де теріс айналуы мүмкін. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәуелі.